Ұлтырғанар бізге қабыласқан екінде өтір кейлер. Жоқ, айта береді олар. Я, осы неге қалқ тыңдайсындар, а? Қалқ деген мал болып кетті ғой, қазір білмейсіндер ма соны? Ёлғы, бұна істеп атқан біздерді тыңдамайсындар ма? Осылайша Аманғалиевтің ауыл тұрғындарына қатысты олардың қадір қасиетін кемсіту сөздерін қолданып, мемлекеттік қызметшілердің әдеп кодексінің 6-шы тармағы 4-шы тармақшасымен көзделген мемлекеттік қызметшілерге азаматтармен қарым-қатынасты әдептілік таныту, қадір қасиетін кемсіту, мінез құлық фактілеріне жол бермеу, өздерінің әрекеттерімен және мінез құлқымен олардың тарапынан сынға себепкер болмау талаптары сақталмағаны белгілі болып отыр. Бәйтерек ауданы әкім аппаратымен ұсынылған қызметтік мінездемеге сәйкес Аманғалиевтің бүгінгі күнге алынбаған тәртіптік жазасы жоқ және ол білгір басшы және жақсы ұйымдастырушы ретінде жақсы жағынан сипатталған. Сонымен қатар қызметтік тергеп тексеру барысында департаментке Махамбет ауылы тұрғындарының атынан Аманғалиевке қатысты қолдау хаттар түсті. Бұдан бөлек бір тұрғыннан осы Аманғалиевтің әрекеті үшін жауапкершілікке тартылуын сұраған оның хат түскен болатын. Сұрағым жерде сіз халық мал дегенде жалпы халық деп қандай халықты айттыңыз, келді, айттыңыз. Просто бір қиындықтан айтып алған сөзім. Мен мазасыз деп айтқым келді негізі. Ол халықта ешқандай нем жоқ. Халықтың өзі кеше. Өздері мен оған ешқандай кіріскен жоқпын. Өздері кездесулер өткізіп кетсем кетейін дедім мен жұмыстан. Бірақ халық, өздері сайлаған халық. Кеше өздерің білесіңдер, қарашаның 9 күні 81.5% өздері сайлап алды. Бірақ мен халқыма жұмыс істеп жатырмын, істеймін де. Үлкен істеп жатқан жұмыстар бар ауылда. Жоқ, мен үйде өші айтқым келген жоқ. Мен мазасыз халық деп айтқым келді. Мен просто аузыма шығып кетті. Мен айырым біліп тұрғаны халықтың ішінде билік бар ма жоқ па? Түсінбедім. Халықтың ішінде билік немесе билік өкілдері бар ма жоқ па? Жоқ, үйде айта алмаймын мен. Сіз билік өкілісіз ба? Билік өкілімін. Енді? Енді просто бөліңіз келіп тұр ма? Жоқ, бөлмеймін. Мен халыққа түсіндіргенде былай болды әңгіме. Мен кеште барып айтқанда халыққа түсіндіріп айттым. Істейміз, келеміз, чаттарға өзім сөйлеп айттым. Ауылдың чаттары бар ғой, шағын ауылдардың. Сонда халық түсіністікпен қарады. Бір қаладан көшіп келген бір бизнес леди қарындасымыз, қызымыз сол кісі шақыртқан, артынан өзі кешірім сұрады. Бейбіт аға, мен не так хотел деп мен айтам, ол газды қосуда оңай жұмыс емес. Білесіздер, қыстың кезі үкіметтің үлкен затратысы бұл. Былай қарап тұрмын. Жақсы, түсінікті. Дауысқа салайық. Екі сөз бар, сөгіс және қатаң сөгіс. Қатаң сөгіске дауыс беретіндер. Сөгіске. Оның айырмасы бар, білесіз бе?